Айсажан, Мединанын видеосын көрүп сенден сурайын деп атсың ба, сондай калап? Кандай калап? Ой, койчу, көрмөдүм демеш, көрдүң ба? Көрдүм я, бирок түшүнбөйм мындай видео. Неге? Эмне кылам? Калайсыз кундуз? Экөө жараша ма? Жарасат я. Үмүткер болуп келсе калай карайсың? А? Келе берсин да өзү. Надо жить дальше. Жылайтын сыятсың, сенин жүрөгүң ауырат. Ой, жок, а. Саламатсыздар ма? Кайсыз? Сиз бүгүн чөтө мындай кичкентай кызга окшоп кийинип апсыз. Да? Суда болуп турбу? Билбейм. Жасымыз біраз жасқа келіп қалса да, осындай мотивация беріп, біздерге кішкентай бала есебінде көріп, уайымдап, переживать етіп жүрген аналарымыз бәріміздің бақытымызға сау болсын деп айтқым келеді достар. Біздер ана болмай, әке болмай, олардың шекке азаптарын ешбір сезіне алмаймыз деп ойлаймын. Ойлаймыз, қиналамыз, дұрыс анамыз, әкеміз, бірақ по-любому олардай болып сезіне алмаймыз. Так что барында бағалайық аналарымызды, қадірлейік. Бәріміздің бақытымызға анамыз, әкеміз сау болсын деп айтқым келеді достар. И еще мені сол бұрыннан қолдап келген, маған сыйлықтар жіберіп, мені қуантып, менің қуанғаныма бір шерік болып жүрген Акося и Эльнараны да бүгінгі туған күнімен отдельно поздравить еткім келеді, потому что менің бүгін қадірлі, мен үшін ең қадірлі адамның туған күні, анамның. И бұлар да мен үшін ең қадірлі инсандардың бірі, себебі ешбір менің настроением, көңіл күйім жоқ уақытта не болды деп жазып айтса, бөліс проблемамен низат деп всегда сөйтіп қолдап келген. Неге мен оны қолдамайды екенмін? Туған күндеріңізбен өмір жасыңыз ұзақ болсын, жақсы тілектердің бәрі сіздерге деп сізді Ералиевич поздравить етіп қалдырады. Асан кең не парковкасы сондай? Кең ба? Аха. Мы, кажется, на паркинг вышли, а город с другой стороны пошли. Сейчас магазин типа. Что взять, что купить хочешь? Хочу. Так, посмотрим. Ну вы поняли, да? Айгуля, Лидия, я не говори самые молодцы. Что? Рахмет. Блин, ведь камера не работает.